Каз автомай талған бас қозғалтқышқа таңдаулы өнім. Германия мемлекеті Айслинген қаласында өндірілетін 150 жылдық тарихы бар Альберт Целлер мен Паул Гмелин атты екі адамның құрған компаниясы. Қазіргі таңдағы Целлер Гмелин компаниясынан өндірілетін Дивинол бренді. Таза немістік сапа, кең көлемдегі допусктар, жирный пакет присадка, Қазақстанға тікелей бір ғана адамның жеткізуі, және де сапалы қораптағы, сапалы канистрдағы, сапалы бренд. Менің 3 жылдан бері қорықпай клиенттерге ұсына отырып, құя отырып, талай гидрокомпенсаторлар, талай шынжырлардың дауысын өшіріп, менің практикалық және теориялық сынағымнан өткен Дивинол майы. Бұл майдың бүгін 5:30 Синталайт HS EFE майына кішігірім обзор болады. Құрметті аңқау елге арамза молдалар, майдың мы деген әрпіне хабары жоқ, бірақ та белгілі бір брендті беріп, екі сөз жазып беріп, осы сөзді айтасың, осы майды жарнамалайсың десе желігіп тұрып жарнамалап. Басқа брендтердің бәрін жоққа шығады, менікі ғана Германиядан келеді, менікі ғана оригинал деп бөсіп жүрген аңқау елге арамза молдалар. Қарап алыңдар, таза Германияның территориясына шығатын канистрадағы бочкадегі майларда қандай жазу болу керек, қандай расшифровка болу керек, көріп алыңдар. Германия елінен шыға тұрып, бірақ та сыртында ГВО деген жазу, осындай жазу болмаса, ол май Германиядан шыққанымен Германия елінің өзінде сатылмайды деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл ГВО жазуы арнайы Германияның ішкі нарығында сатылатын майларға рұқсат беретін мекеме, яғни сол мекеменің белгісі. Әрине талас жоқ, Германия мемлекетінде ExxonMobil корпорациясы, Shell-дің корпорациясы, BP, Castrol-дың корпорациялары өте зауыттарын көп салып тастаған, бірақ та олар тек қана сыртқы нарыққа шығарады. Ішкі нарыққа сату үшін арнайы осындай ГВО атты жазумен рұқсат алып, Германияның немістердің өздері құю үшін, немістердің өздері тұтыну үшін осы мекемеден рұқсат алады. Таза немістердің қолынан шыққан өнімде Made in Germany деп жазылып тұрады, яғни Германия мемлекетінде жасалған деген мағынаны білдіретін жазуда кез келген немістің майында, немістің өзінен шығатын майларда жазылып тұрады. Ал кейбір брендтер бар, алдап соғатын Германия технологии, Германия лубриканс деп әйтеуір Германия сөзін және бірдеңе қып жазып қойды, бірақ та тазасы, таза шығатыны Германияда жасалған деген сөз тайға таңба басқандай болып тұру керек. Ал сыртындағы QR кодына келетін болсақ, 100% 24/7 жұмыс жасайды. Осы жайлы арнайы бір видео түсіргем, соны тамашалаңыздар. Қарапайым телефонды алып, канистраның оң жағында төменде тұрған QR кодқа апарамыз. Телефон QR кодты бірден оқыды, және тікелей бізде компанияның сайтын шығарып тұр, яғни Zeller Gemelin компаниясы бұл майды өндіреді. Осы сайтқа кіреміз, кірген кезде бізде осы майдың толық артикул, яғни толық спецификациясы, допускісі бәрі шығады. Бұлай астыға төмендетсек, астыға төмендеткен кезде бізде міне сандық номерлер шығып тұр, яғни шелшіне числосы, майдың сұйықтығы, температурадағы, төменгі температурадағы градусы, жоғарғы температурадағы градусы. Бәрі осы жерде көрсетіліп тұр. Яғни бұл тауар тікелей заводтан таңбаланған QR кодпен қорғалып тұр. Дивинол майының оригиналдығына көз жеткіздік. Енді Синталайк HS EFE 530 майына кішігірім обзор. Алдарыңызда көріп тұрғандарыңыздай старт-стоп және гибрид жазуы тұр. Гибрид жазуы бұл гибрид қозғалтқыштарға да құйыла беретін май деген мағынаны білдіреді. Ал ең қызығы старт-стоп технологиясы. Бұл технологияны ең бірінші немістің инженерлер ойлап тапқан. Жаздың ыстық кезінде, қыстың суық кезінде, мотор қатты қызғанда, қатты суығанда, арнайы қоспалардың арқасында, арнайы присадкалардың арқасында моторыңыздың майлау қабілеті төмендемейді. Белгіленген қоспалардың арқасында мотордың майлау қабілеті төмендемей, жабысқақтығы артып, сіздің қозғалтқышыңыздың детальдарын, яғни құрылғыларын сызаттан, сызудан сақтап, және де моторыңызға ұзақ өмір сыйлайды. Немістер өздерінен аясын ба, бұл майға толық пакет присадка қосылған, яғни жалпақ тілмен қазіргі таңда моющий присадка дейді, ғылыми тілде детергентті, дисперсантты присадкалар, қоспалар бұл майдың құрамынан жақсы табылады. Допусктарына келетін болсақ, API бойынша SN SF допускісімен шыққан, ASIA бойынша C3 допускісі бізде катализаторлы қозғалтқыштарға жауап береді. Яғни катализаторыңызды бітемей, отработанный газдарды неғұрлым аз шығаруға атсалысады деген мағынаны білдіреді. Көптеген автомобильдің допусктары бар, Mercedes, MB дегеніміз бізде Mercedes, Volkswagen, BMW Long Life,
және де General Motors Texas 2, Chevrolet, көбіне Chevrolet-тері құйылатын, және де Ford, Fiat, Дубстарын, яғни жет атасы бар бұл жерде. Және де кез келген автокөліктерге құйыла беретін әмбебап бренд. Мамандардан сұраңыздар, ақылдасыңыздар, құйыңыздар. Дивинол таза немістік сапа, оған ешкімнің күмәні жоқ, сіздермен болған Ержан, Каз Автомай арнасы.